Ақтөбе облыстық денсаулық сақтау басқармасында жедел медициналық жәрдем ауруханасындағы адамдар толы балалар бөліміне қатысты түсініктеме берді. Жоқпалы аурулар ауруханасының жөндеу үшін жабылуына байланысты балаларға жайғастыруға уақыттары жетпейтіні белгілі болды. Шыдамсыз аналар жағдайды басқаша қабылдап, қала тұрғындарын қорқытқан деп хабарлайды Станақпарат агенттігі КТК арнасына сілтеме жасап. Ауру баланың ата-анасының бірі әлеуметтік желіде дәлізде жатқан балалардың суретін жариялайды. Автор қалада індет басталғанын хабарлаған. Балалар құсу, диарея және безгекпен түскен. Бұл Кавасаки синдромын жаппай анықтау туралы қауесеттерден онсызда қорқып жүрген ақтөбеліктер арасында дүрбелең туғызды. Облыстық денсаулық сақтау басқармасы қалада балалар арасында жұқпалы аурулардың өскенін растады, бірақ дәрігерлердің айтуынша бұл әдеттегі маусымдық құбылыс. Қазір бізде маусымдық ішек инфекциясы, яғни лас қолдардың инфекциясы бар. Палаталарды дайындау үшін пациенттер терапевтік корпус дәлізінде күткен болатын. Осыған байланысты одан әрі палаталарға орналастырылды. Бұл жағдайдың коронавирусқа ешқандай да қатысы жоқ. Бұл қарапайым өткір ішек инфекциясы, деді Ақтөбе облыстық денсаулық сақтау басқармасы басшысының орынбасарының міндетін атқарушы Бекболат Зибасаров. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.